Жаңа кеден кодексі Қазақстанға транзиттік және экспорттық әлеуетті тиімдірек пайдалануға мүмкіндік береді. Бұл құжат бүгін мәжіліс депутаттарына таныстырылды. Парламент қабырғасынан тікелей қосылып тұрған әріптесім Гүлжан Марқабаева толық айтып береді. Гүлжан, қайырлы күн, тізгін өзіңде. Қайырлы күн, Сағыныш. Бүгін таныстырылған кедендік реттеу туралы кодекс жобасы кедендегі кедергілерді азайтады деді. Құжатты таныстырған ұлттық экономика вице-министрі Айбатыр Жұмағұлов. Оның айтуынша, тәуелсіздік жылдарындағы ең озық тәжірибелер осы құжатта жинақталған. Кодекс 8 бөлімнен тұрады. Кодекстің көздегені кедендік кедергілерді оңайлату. Енді тауарларды декларациялау және шығару процесі автоматтандырылатын болады. Құжатты мәжілісмендер мұқият тыңдап шықты. Қазір менің қасымда мәжіліс депутаты Сапар Ахметов тұр. Сапар Қайратұлы, осы құжаттың ең ұтымды тұсын айтып өтсеңіз. Осы кодекстің ұтымды тұстарының бірі біздің кәсіпкерлер өздерінің тауарларын айналымға декларацияны тапсырмай тұрып ала алады. Және осы декларациялық рәсімдеу кезінде өздерінің төлемдерін, кедендік төлемдерді, олар бір айдың ішінде, кейбір жағдайларда 6 айдың ішінде төлей алады. Ол үлкен жақсы мүмкіндік біздің отандық кәсіпкерлерге. Сапар Қайратұлы, үлкен рахмет. Дәл қазір құжат әлі де талқыланып жатыр. Депутаттар сын ескертпелерін айтып үлгерді. Соған қарағанда құжат әлі де пысықтала түсетін секілді. Ал әзірге менде осы, Сағыныш. Рахмет, Гүлжан. Өзге де тақырыптарға ойыссақ.